Айтары бар ақынның Шымкент қалалық саяси қуғын-сүргін құрбандары музейінің 20 жылдық мерейтойына арналған жаңа жоба. Жоба жетекшісі шараның музейде бұрын өткізіліп жүрген кештерден өзгеше екенін айтады. Бүгінгі мына біздің ұйымдастырылып жатқан жаңа жобамыз бұл бұрынғы жобаларға бұрынғы өтіп жатқан іс-шаралардан мүлде бөлек ерекше десек те болады. Айтары бар ақынның деп аталады. Яғни бұл әрбір кездесуге біз танымал ақынды, жас ақынды шақырып тұрамыз. Сөйтіп ақынның айтары бар, не айтқысы келеді бүгінгі таңда. Шабыттандырамыз. Бұрын махаббат туралы айтқан болса, енді тарих туралы айтуы мүмкін. Біз жалпы жазықсыз атылып кеткен халық жауы боп, аталарымыздың ұрпақтарын шақырып, қайғылы тарихты еске алып, мұңға батып отыратынбыз. Бүгін шабыттанып атырмыз, шаттанып атырмыз. Осы енді ақындарымызды танымалдылықтың арттыру, шабыттандыру негізгі мақсатымыз. Жобаның алғашқы кездесуі ақын Фатима Жүнісовамен өтті. Қаламгер Бейімбет Майлин атындағы халықаралық әдеби сыйлығының иегері, менің әкем ең жақсы адам және жарық ғалам кітаптарының авторы, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі Фатима Забурағызы өзімен кездесуге келгендерге өмірбаянын айтып, шығармашылығынан сыр шертіп, шабыты еш уақытта алдамағанын айтып берді. Алғашқы қонағы ақын қаламгер ретінде өзімді шақырдым. Кеш менің өте тамаша өтіп атыр, өте қуаныштымын. Шақырылған адамдар және әлеуметтік желден бүгінгі кештің болатынын естіген менің оқырмандарымның бәрі келіп, өздерінің жылы пікірлерін, ойларын білдіріп, өлеңдерімді оқып атыр. Мен өте қуаныштымын және бұл жоба ары қарай жалғасын таба береді деп ойлаймын. Біздің жүрегімізден шыққан рухты сөздеріміз елімізге, жерімізге, жалпы оқырманымызға жетіп жатса, бұл ақын үшін үлкен бақыт. Кешке ақынның өнердегі және өмірдегі жақындары, жора жолдастары, оқырмандары жиналды. Бір ақынның сөзіне жазылған әндерін айтса, енді бірі балалық шағы жайлы баяндап берді. Оқырмандары ақынның өлеңдерін оқып, кешке жиналған қонақтар да дән риза болды. Бүгін енді Фатима ханымның, Фатима Забырғызының шығармашылық бір жағын айтқанда кездесу кеші. Бүгін кездесулерін көрермендер бөлек. Сол үшін белгілі композитор Құралай Сәтмахамбетова, сондай жақсы композитор Қаламқас Сартаева сияқты, жақсы елдің ағалары, елдің жағалары, елдің паналары, меданалары, жақсы мектеп оқушылары кеп қатысып отыр. Өте керемет болып отыр. Сол себепті мен ойлаймын, Фатимаға шығармашылық қиын. Біздің өркениетті елдің қатарына қосылу үшін осындай ақындарымызбен композитор жазушыларымыз көп болу керек. Айту тек музей ұйымдастырушылары мұндай жобалардың алдағы уақытта да жалғасын табатынын айтты. Аяулым Төреханқызы, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нарньюс.